Дживан қайтыс болғаннан кейін Лейла және барлық отбасы мүшелері Барселонаға көшуге шешім қабылдайды. Бірақ Нұр ол жаққа бармаймын дейді. Осы аралықта Нұр Малиді итеріп жіберіп, бір құзға түсіріп жіберген болатын. Негізі Мали оны әкесін өлтірген үшін Нұрды шақырған болатын, бірақ ол орға өзі түсіп қалады. Осылайша Стамбулда Нұр мен Мали қалып қояды, ал қалған мүшелер Барселонаға кеткен болатын. Бұл суреттерден сіз Лейланың қайта аспаз болып жұмыс істеп, сол жақтағы испанецтерге қызмет көрсетіп жатқанын көре аласыз. Одан кейін ол бірнеше уақыттан соң қайтадан Стамбулға қайтуға шешім қабылдайды. Әрең дегенде баруға көнеді. Сол кезде өзі ақ самолетте отырып, ойға шомылып кеткенде қасына бір бала келеді және ол айтады: "Сіз менің орныма отырып алыпсыз", дегенде Лейла оны естімей қалады. Сосын бала қайталаған соң "Ой, кешіріңіз" деп айтады. Және оларда бірдей татуировка болған. Оның мағынасы туралы екеуі әңгімелесіп отырады. Кейін Лейла тынышталып қалғанда бала әдейі оны әңгімеге шақырады, яғни бала оған ғашық болып қалады. Кейін ұшақ жерге қонған соң оны апарып тастауға көндіреді, яғни Лейла жоқ, мен өзім барамын дейді. Бірақ бала енді сізді қашан қалай көруіме болады дегенде, мені ешқашан көрмей-ақ қойыңыз, менің марқұм күйеуім қайтыс болған деген сияқты түрлі әңгімелері орын алады, бірақ та бала қайтпайды. Содан Лейланы апарып тастауға көндіріп алады. Екеу бірге бір көлікте қайтып бара жатқан кезде Лейла Нұрды осы баланың жеке жайында жұмыс істеп жатқанын байқап қалады. Келесі бөлімдер қызық болса, арнаға тіркеліп қоюды ұмытпаңыз.